Төтенше жағдайлар қызметі мереке күндері кезекшілікті күшейтті. Халықаралық республикалық жолдар жабылып қайта ашылды. Хабарламалар уақытылы келіп қамсыз қалған ешкім болмады. Қаңтардың алғашқы аптасында жылқы іздеп шыққандарды тауып, оларды үйлеріне жеткізді. Жанар жағармайы таусылғандарға көрсетілген көмекпен өрт сөндірушілердің жұмысы жайын тілшіміз айтып береді. Аязды күні Құрайылдан Мәртөк ауданының Саржансай ауылына жылқы іздеп шыққан 4 адам құтқарылды. Оның екеуі бала. Сол күні 40 жастағы әйел досының қарды жүретін көлігімен жолға шыққан. Алайда жанармайы таусылып, қыстың ортасында далалықта қалып қойды. Төтенше жағдай қызметінен көмек сұрап хабарласқан. Барлығы динаман. Шақырту орнына Ақтөбе қаласынан 6 құтқарушылар мен және Кунг автокөлігі шығып, іздестіру шараларын жүргізілді. Сағат 20:06-да құтқарылған адамдар табылып, Қорайлы елді мекеніне жеткізілді. Алғашқы медициналық көмек қажет етілмеді. Ал 4-ші қаңтарда халыққа қызмет көрсету орталығы маңындағы дәмханадан өрт шықты. Оған дәмхана мұржасының қатты қызып кетуі себеп. Тілсіз жау 40 шаршы метрді шарпыды. Кафе қызметкерлері мен қонақтары динаман. Өрт сөндіру мекемесі мен апаттар медицина орталығының күшпен құралдары жолданды. Аталған өртті 11 сағат 29 минутта шектеліп, 11 сағат 39 минутта жойылды. Өрттің шығу себебі мұржаның қызуынан болды. Аязды күндер әлі алда, сондықтан төтенше жағдайлар қызметі өңір тұрғындарын абай болуға шақырады. Ерлан Мұхан, Ғалымжан Орнов, Ақтөбе телеарнасы.